Кайрылуу күн курметтүү көрермен, Хабар 24 арнасынын эфиринде баштоо керек бағдарламасы жана анын жүргүзүүчүсү мен Дамир Аспан. Бүгүндө алем боюнча азык-түлүк, анын ичинде аул чарбачылык өнүмдөрүнө сураныс күндөн күнгө арта түсүүдө жана бул каркын өсө беретини анык. Ошол себептен Казакстан аграрлык мамлекет болгондуктан бул сурануусту толугу менен камтамасыз этип отуруу тийиз. Жана да межеленген деңгээге алде да жете алмай отурганы да жасырын эмес. Бунун себеби де бар дейт. Биринчиден мамлекеттик бағдарламалардын әлсіздігі десе, экинчиден бул тікелей фермерлердин өздеріне байланысты дейді. Бүгін осы тақырып, яғни мал шаруашылығы төңірегінде әңгіме қозғайтын боламыз. Студия қонақтарымен танысып алайық. Жақып Қайрат, жас фермер. Нармухан Сарыбаев, Қазагро өнім акционерлік қоғамының басқарма төрағасы. Садыков Серікбай Төлеханұлы, мал бордақы алаңының директоры. Ахметов Еркебұлан, Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрлігінің мал шаруашылығы өнімдерін өндіру және қайта өңдеу департаментінің директоры. Мырзалар, студиямызға қош келіпсіздер. Және тақырыбымызды талқыламастан бұрын әріптесім сюжет әзірлеген екен, соған назар аударсақ. Армысыздар, құрметті телекөрермендер, біз сіздермен дәл қазір Ақмола облысының Қорғалжың ауданына қарасты Кеңбидай ауылында тұрмыз. Бұл өлке жерінің құнарлылығымен, жайылымдарының кеңдігімен және мал шаруашылығына қолайлылығымен тұрғындарын қызықтырған. Солардың бірі Баймұратовтар әулеті. Бүгінге дейін мал өсірумен айналысып келген. Қара шаңырақтың кенжесі Қайраттың да арманы әке жолын жалғастыру. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Хош келдіңіздер. Бұл қазақ ауыл түгелдерлік мал шаруашылығына маманданған. Бірі етпен айналысса, бірі сүт май жинап, қала базарларында оны саудалайды. Тынымсыз еңбектің арқасында ауыл халқы жағдайын едәуір түзеп алды. Әке көрген Оқжанар демекші, мемлекеттік және жергілікті басқару мамандығы бойынша магистратураны бітірсе де, Қайраттың бүйрегі ата кәсібіне бұрып тұрғандықтан ауылға қайта оралғанына еш өкінбейді. Айтуынша, табатын нәпақасы отбасына да, бизнесін әрі қарай дамытуға да жетеді. Бұл қораның ішінде тек 12 сауын бие байланып тұр. Әрқайсысы 1 литрге жуық балдайғымыз береді екен. Өкінішке қарай кеңес үкіметі тұсында салынған ескі қора қалғанына тарлық етеді. Бұйыртса, жаңасының құрылысы аяқталып, алдағы уақытта қырдағы малының қызығын көрмек ойда. Я Қайрат, қазіргі уақытта қораңызда қанша мал басы бар, қандай түрлері бар? Қазіргі кезде біз жылқы асыраумен айналысып жатырмыз. Қазіргі кезде қорамызда 15-20-дай сауынды бие ұстаймыз. Қалған жылқыларымыз жас малдар далада. Енді келесі мәселе 10 бастай қара мал бар. Енді соған үстінен көбейтіп, кеңейтіп істеу үшін осы сондай сұрақтарым бар еді. Осы іспенен мал шаруашылығымен қай уақыттан бері айналысып жүрсіздер? Бұған дейін өз бетіңізше мынау мал басын арттыруды талпынып көрдіңіздер ме? Бұл енді негізі жылқы асырау, мал асыраумен ауылда болғаннан кейін ол бұрыннан өзіміздің айналысып жүрген ата кәсіп, яғни оның өзім үлкен атам, одан кейін қазір осы іспен әкем айналысты. Енді қазір сол істі өзім қолға алып, оны одан да кеңірек үлкейту мәселесінде қазір айналысып жатырмыз. Негізі ол жылқы малы өзіміздің өз басымызбен жаңағы көбейткен малдарымыз. Нармухан мырза, байқасаңыз, мына ауылдағы ағайынның барлығының ойындағы жүрген мәселені түртіп өткендей болды. Мал ұстаған азаматтардың барлығының ойы сол. Мал басын, ірі қараның санын қалай көтерсем деген. Осы ретте сіз не айтасыз? Көптеген қолдаулар бар. Мен ойымша мысалға да келетін болсақ, мынау несиеге де қазіргі таңда аграрлық несие корпорациясы, Қазагроның жеңілдетілген ұйымы осы сыбаға бағдарламасы бойынша сіздікі бұл сыбаға бағдарламасы қатысы бар, несиелерді береді 7 жылдық мерзімге. Оның ішінде сіздікі сіз айтқандай 10 аналық мал басыңыз бар болса, қосымша үстіне 30-дан бастап аналық мал басты несие қаржысының есебінен мысалға сатып алуға болады. Несиеге алған малдар жаңағы өліп қалса, не болмаса ол жаңағы көбі қысыр қалса деген сияқты, осы мәселеде қандай тәуекелге бару керек? Мал өскенше дейін оның ақшасын қайтару бірден мүмкін емес. Яғни ол мал өсіп өнім бергенше дейін белгілі бір мерзім беріле ма ол шаруаларға, әлде бірден ол қалай болады? Осы мәселені айта кетсең. Иә, соңынан бастасақ, дұрыс айттыңыз сіз, 7 жыл мерзімнің ішінде 2 жыл мынау бастапқы жарнан төлеуге сізге бір кезең беріледі, 2 жылдық кезең, демалыс кезеңі. Ол мерзімнің ішінде сіз
бастапқы қаражатты төлемейсіз. Мүмкін әрине ол мезгілдің ішінде тек қана мына үстеме ақысын ғана төлейтін боласыз. Онда мысалға мерзімін келісуге болады, өзіңіз жағдайыңызға қарап толығымен үстеме ақысында бастапқы бас несиені сіз 2 жылдан кейін ғана төлеуіңізге болады. Ол жағдайыңызға қарап жасалатын дүние ол. Ал сіздің тәуекеліңізге келетін болса, ол форс-мажорға жататын болады. Форс-мажор дегеніміз ол мынау еш жағдайда қарастырылмаған болған ахуал. Егер апаттық жағдай болса, ол мемлекет өз тарапынан мысалға төлемақылар бар. Ол мысалға аурулар бар, эпидемиялық. Сол жағынан мысалға мал жоғалатын болсаңыз, ол жағдайда арнайы бір төлемдер бар. Эпидемиялық демекші ветеринариялық қадағалауда қандай көмек бере аласыздар? Ол үшін мемлекет бүгінде аса қауіпті аурулар бойынша, негізгі ірі қара аурулардың түрі бойынша мемлекет есебінен вакцинациялау жүргізеді. Сіздің бұл жердегі негізгі мақсатыңыз ол сол ветеринариялық іс-шаралардың кестесіне сәйкес өзіңіздің малдарыңызды уақытылы вакцинация жасатуға жағдай жасауыңыз керек. Яғни талап етіп әр ауылдық деңгейде қазір ветеринариялық пункттер, бекеттер ашылған, сол жерге барып, тиісті малды тіркетіп, жаңағы ақпараттық саралау жүйесінде сосын кестеге сәйкес оны вакцинациялау керек. Бағдарламаның арнайы тілшісі сыбаға бағдарламасы арқылы құжат жинау және де тапсыру үрдісін өз басынан өткізіп көрді. Қалай болды, не шықты, тамашалап көрейік. Құрметті көрермендер, мал шаруашылығы саласында шағын бизнесімізді бастау үшін ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорына құжат тапсыруға келдік. Ал нақты қандай және қанша құжат тапсыру керектігін дәл қазір көретін боласыздар. Құрметті көрермендер, мал басын арттырудың тиімді екі жолы бар. Біріншісі, ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорына келіп, жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша сіз 3 миллионға дейін несие алып, ісіңізді дөңгелетуге болады. Ол үшін талаптары да жеңілдетілген. Қажетті құжаттардың тізімімен таныстырып шықсам. Біріншісі, сіздің жеке төлқұжатыңыз. Екіншісі, мекенжай анықтамасы алып беру керексіз. Үшіншісі, банкте берешегіңіздің жоқтығы туралы анықтама. Төртіншісі, кепілге қоятын мүліктің құжаттары және де ең маңызды бір бөлігі бұл бизнес жоспар. Бұл 5 құжатты алып, несе менеджеріне тапсыруымыз керек. Ал мал басын арттырудың екінші тиімді жолы аграрлық несие корпорациясына келіп, сыбаға бағдарламасы арқылы жеңілдетілген тиімді несие алуларыңызға болады. Сыбаға күрделі және кешенді бағдарлама болғандықтан өзінің талаптары бар. Оның ішінде ең біріншісі еліңізде жеке мал шаруашылығы болуы тиіс. Және бір мал басына 10 гектарға жуық жайылымдық жердің болуы және қораңызда 3 шаршы метрге жуық орынның болуы тиіс. Және де ең негізгі талап несие сомасы 10 миллион теңгеден кем болмауы тиіс. Ал құжатты жинауға кіріспес бұрын ең алдымен мамандардан тиісті кеңесі қызмет алған дұрыс. Саламатсыз ба? Сыбаға бағдарламасы бойынша кіммен кеңессем болады? Мырзалар, мынау сыбаға бағдарламасын қорытындылай келсек, бұл бағдарламаны іске асып жатқанына 5 жылдың төңірегінде уақыт қалды. Осы уақытқа дейін қандай істер атқарылды, қанша шаруа қожалықтары бұл арқылы жаңағы мал басын көбейтті дегендей статистикалық сандар бар ма? Енді осы 5 жылдың көлемінде тек қана сыбаға бағдарламасы арқылы несие алған шаруалардың саны 2000-нан асып жығылады. Жаңа айтып өттік, 280 мың аналық мал басы сатып алынды. Сонымен қатар асыл тұқымды бұқаларды сатып алып жатыр. Жыл сайын сатылу көлемі 30 мыңнан асады. Енді мынау тұқымдық түрлендіру бағдарламасы негізі болып тұр ғой осы сыбаған. Бұл бағдарламада бүгінде 14 мыңнан астам фермерлік қожалықтар жұмыс осы бағдарламаға қатысып жыл сайын жұмыс істейді. Мемлекет тарапынан оған қолдау шаралары да қарастырылған. Жалпы тұқымдық түрлендіруге қатысатын аналық мал басының саны бүгінде миллионға жуықтады. Миллионға жуықтады. Yeah. Осы 5 жылдың ішінде 5 жыл мал алынды, төленді, саны ұлғайды. Енді ары қарай не істейді? Біздің арамызда бордақылау орталығының директоры отыр. Серікбай мырза, жаңағы уақыты келгеннен кейін малды қайда апарады? Малдың енді уақыты келген кезде, біз оны бүгінгі бағамен аламыз да,
Сосын оны өзіміздің бордақылағында оны жемдейміз. Жемдейміз алғаннан кейін бірінші біздің протокол бойынша бірінші 21 күн карантинге қоямыз да, малдың бүкіл қанын профилактикасын бәрі өткізіп, сосын 65-70 деген рационға қосып, оны біз әрмен қарай семіртеміз де. Содан кейін салмағы 500-600 болған кезде біз оны сойып, ары қарай сатылымға шығарамыз. Сонымен қатар жыл сайын әр аналықтың басына 18 мың теңгеден субсидия берілмек. Мысалы, Қайрат 30 бас сиыр алып, онымен жұмыс жасайтын болса, орта есеппен жылына 540 мың теңге осы шаруаға бөлінеді. Тұқымды түрлендіру жайында. Оны түрлендірмес бұрын бізге ең алдымен асыл тұқымды ірі мал керек қой. Оны қайдан алыстырсыздар? 2019 жылдардан бастап Қазақстан Республикасына шетелдік асыл тұқымды етті бағыттағы асыл тұқымды мал келтірілген. Жалпы есептегенде 100 мың бастың төңірегінде ірі қара мал осындай келтірілген, бұл аналық мал бас. Соның есебінен әрине бұның басты мақсаты бұның төлдері, бұқалары осындай шаруа қожалықтарға тұқымның түрлендіруіне бағытталған. Осы ретте тілшіміз асыл тұқымды мал өсіру орталығына барып жұмыспен танысып қайтқан болатын. Экранға зер салсақ. Құрметті көрермендер, менің дәл қазір қайда кіріп кеткенімді ұқпай тұрған шығарсыздар. Түсіндіре кетейін. Менің артымдағы бұл қара сиырлар Абердин Ангус тұқымының бұзаулары. Сыбаға бағдарламасының ең бірінші шарты қолға ұстайтын сиырларымыз міндетті түрде асыл тұқымды етті болу керек. Ал бұл сиырлардың ерекшелігі бір жасқа жеткеннің өзінде 600 килограммға жуық таза ет береді екен. Бұл шаруа қожалығы жұмысын 2011 жылы 1,5 ірі қара малдан бастаған. Аяқ алысын өздеріңіз көріп тұрсыздар. Бүгінде кешенде 2200 Абердин Ангус тұқымының сиырлары жайылып жүр. Одан бөлек осы 4 жылдың ішінде 2,5 мыңға жуығын саудалап үлгерген. Көбіне сатып алушылар төлдердің ірілігіне қызығады. Әрине, екінің бірі 9 айында 400 килограмм таза ет бере бермейді. Шаруа қожалығының артықшылығы сыртқа шығын шықпайды. Жемшөп, қора, жасанды ұрықтандыру, су тарату жүйесі, тағда басқа жұмыстар сыбаға бағдарламасы аясында бірден автоматтандырылып қойған. Есебі түгелдің есесі түгел дегендей қысқа мерзімнің ішінде аяққа нық тұрып үлгерген қожалықтың бетке алған бағыты аналық мал басына басымдық беру. Қожалығымызда 2200 ірі қара мал бар. Оның 1400-і аналық сиыр болса, қалғаны бұқалар мен биылғы туған бұзаулар. Бүгінде нарықта Абердин Ангус тұқымының бұзауларына сұраныс жоғары. 9 айлық бұзаулар 180 мың теңгеге бағаланса, 1 жастан асқандарының құны 450 мың теңгеден кем түспейді. Ал 4 жасар сиырдың етін сатсаңыз, жоқ дегенде 1 миллион теңге табысқа кенелесіз. Және мырзалар, соңғы сұрағым, алдағы уақытта бағдарламаны жетілдіруде қандай мақсаттар көздеп отырсыздар? Әрине, бұл бағдарламаны әрі қарай жетілдіру үшін бірінші кезекте біз мынау қазіргі уақытта мал азығын дайындау жағын барынша қолға алуымыз керек. Сонымен қатар жаңағы жалпы мал басын қолдау кезінде ендігі кезекте бағдарламада барынша ынта алынатын төлге қойылады. Ол төлдің сапасы, ол төлдің салмақ қосу көрсеткіштері. Соған байланысты тиісті өлшемдер мен талаптар осы бағдарламада тиісті ережелерде көрсетілген болды. Кайдзен принципі секілді күннен күнге жетілдіріп отыратын болсақ, шаруалардың да оның үстінен еліміздің экономикасы да күннен күнге көркейе береді деген ойдамын. Барлықтарыңызға үлкен рахмет. Қайрат мырза, сізге не айтамыз? Қазақта сөз бар, еңкейгеннің еңсесін еңбек көтереді деп. Еңбегіңіз жана берсін, шаруа қожалығыңыз ары қарай өрісе берсін, кеңейе берсін. Біз сізге тек қана сәттілік тілейміз. Ал құрметті көрермен, бүгінге өзіңізбен қоштасамыз. Алдағы аптада қайта кездескенше аман сау болыңыздар.